Қайғылы жағдай мына тұрған мекенжайда болған. Құрылысы қызу жүріп жатқан үйдің жертөлесінде ер адам қаза тапты. Алдын ала мәліметтер бойынша Самалыш шағын ауданында қылмыс кеші сағат 23:00 шамасында жасалған. Қайтыс болған Өзбекстан азаматы. Басты күдікті де көрші елдің азаматы екен. Оқиғаның мән-жайын анықтау үшін жақын маңдағы көршілерден сұрап көрдік. Не деп естідіңіз? Ешқандай қалам жоқ. Тапшақта көрді. Болды, болды. Басқа ешкім кесті. Шақта кеттіңіз, болды. Ол енді жоқ. Любой жақтан естідің ғой. Өзбектер ұсталар десе отырсыз ба? Бес алты үй жоқ барады ғой әйтеуір. Ажал құшқан азамат шекарасып келген құрылысшы болуы мүмкін. Пышақты оның тура жүрек тұсына сұққан. Дәрігерлердің оны аман алып қалудың еш мүмкіндігі болған жоқ. Ал қылмысты жасау мүмкін деген күдіктіні оқиға орнында тез арада қолға түсірді. Аталған қылмыс оқиғасы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабымен тіркелді. Шұғыл іздестіру жұмыстарын жүргізу барысында сағат 19:00 шамасында жәбірленуші өзімен бірге жұмыс істейтін Өзбекстан Республикасының азаматымен спирттік ішімдігін ішіп отырып, өзара сөзге таласып, жанжал барысында асқана пышағымен дене жарақатын салғаны анықталды. Қылмыстық іс бойынша барлық қажет сот сараптамалары тағайындалды, күдікті уақытша ұстау абасына орналастырылды. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталуда. Алихан Файзханов, Давран Абдиев, Нұргелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.